саламатсыз ба құрметті көрермендер. Нарватаж ұйымы Қытайдың қашты концлагеріне зардап шеккен концлагер куәгерлерінен сұхбатын одан ары жалғастырады. Бүгін біздің сұхбатта Қастер Бақытнұр. Қош келдің. Сарамасыз. Сіз алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Менің аты жөнім Қастер Бақытнұр. Туылған жылым 1998. Қытай Халық Республикасы Ләғазар автономия областы Құлжадан деген жерде дүниеге келген. Өзім жеке кәсіппен шұғылданамын. А сіз Қытайда концлагерде отырдыңыз, сол туралы айтып кетсеңіз, қай кезде отырдыңыз, кім хабарласты алдымен, соның бәрін баяндап берсеңіз. Мен 2018 жылы 3-ші айдың 5-і күні, 3-ші айдың 5-і таңертең маған өзіміздің қыстақтың полициялары хабарласты. Келіп бір құжатқа қол қой деді. Содан бардым, барсам сол мені сол лагерге әкелетін құжат екен. Содан қолды қойдым, 3-ші айдың 5-і, 2018 3-ші айдың 5-і мені сол лагерге әкеп қамап жіберді. Лагер қай жағасың? Аудан болса ма ол лагер? Иә, ол лагер Құлжаданда, сол ауданның ішінде өзіміздің қыстақта. Қыстақта ма, ауданда ма? Ауданда, өзіміздің ауданда, иә, өзіміздің ауданда. Ол лагер бұрын мектеп болған ба, әлде не болған орны? Әлде түрме ма? Жоқ, ол лагердің орны бұрын өзіміздің Құлжадан 3-ші орта мектеп деп, қазақ орта мектеп болған, өзіміздің балалардың оқитын мектебі болған. Оны кейін 2018 жылы осы лагерге қамайтын кезде сол оқушылардың барлығын демалысқа қойып жіберіп, тарқатып едік. Соны қоныс лагерге бізді әкеп қамады, соны түрме қылды. Сізді 2018 жылы 5-ші наурызда алып кеткен кейін сізді қалай алып кетті, кірген кезде қандай сезімде болдыңыз, не көрдіңіз, соның бәрін баяндап берсеңіз. Мен 3-ші айдың 5-і кеп қол қойды, содан бардым, қолымды қойдым, қолымды қойған кейін екі қолыма көзін салды, содан өзіміз құлжадандық сақшы мекемесін апып, сол жерде бізді жиды. Жалпы сол күні біз 200-ей адамды жиып, сол күні кешке жақын сол Құлжадандық 3-ші орта мектеп сол мектепке әкелді. Сол мектепке әкелген кезде бізде қорқыныш болды оның бойымызда. Өйткені біз басымызда мұндай іс өтпеген. Қолымызда көзі. Бізді апарды сол бір кластың ішіне 120 адамды қамады. Ол кішкене ғана класс, соның ішіне біз 120 адамды соның ішіне қамады. 120 адам қамаған кезде, оның ішінде кешке жақын ұйықтайтын кезде 30 адам ғана жатып ұйықтай алса, 90 адам тікесінен тік тұрады өз жерде. Сөйтіп сол жерде біз 4 күн қамауда болдық. 200 шақты адам жинады едің, сол олардың ұлттары қандай? Қазақ, ұйғыр? Иә, негізінен қазақ пен ұйғыр ғой. Негізінен қазақ, ұйғыр. Енді хузулар бар, дүнгендер бар болғанда өте аз. Негізі жұғыр мен қазақты жинады. Өзіміздің қазақтан сол жолы 200 адам ішінде болмады, енді 60-70 адам кетті. 60-70 қазақ бар ма? Иә, 60-70 қазақ бар сол жолы. Барлықтарыңыз қолдарыңызға кісен салып бағана концлагерге апарды, сонда бір бөлмеде ма, қаншаға? 120 адам? Иә, бір бөлмеде. Ол бір класс, өте де үлкен емес ол. Соның ішіне тұңғыш бір запағанда 120 адам соның ішіне қамады. Кішкене ғана оның ішіне. Кішкене ғана, бірақ жатуға мүмкіндігі жоқ дейді. Жатуға мүмкіндігі жоқ. Оның кезінде оларда оқушылар сабақ алатын класс. Ол 30 адам ғана асып кетсе, 35 адам ғана сиятын класс. Соған 120 адам да келіп қамады. Сонда орын жоқтарыңыз тұрасыздар. Иә. Кешке жақын жататын кезде сол жатып қалған адам жатты, жатпаған адам таң атқанша тікесінен тік тұрады. Жататын мүмкіндік жоқ, жататын орын жоқ ол жерде. Сонда сіздер ешқандай себепсіз түсіндірмей ақ сол қолдарыңызға кісен салды да апарып тастады ма? Бізге сол құжатты шығарды, сол құжатта сол ана құжатында мен бар оқыған кезімде сені сол оқуға деді ғой, атағы оқуға, сені оқуға тізімін түсті, бар оқып білім асып келесің деген ғана құжат. Ол құжатта басында 15 күн ғана деген, жағында 15 күн ғана оқып шығасың деген құжат. Сол құжатқа қол қойдық, содан кіріп кеттік ішіне. Сосын ол жақта 4 күн болдым дедіңіз, иә? Иә, сол
Үшінші орта мектепте сол мектепке бізді әкелген кезде біз сөжеде 4 күн сөжеде болдық. 4 күннен кейін бізді басқа лагерьге жөткеді. Қай жаққа жөткеді? Сол Құлжаданың тағы бір ашылған бұрын бір сауда орны болатын, кейін оны да лагерьге басып тастаған сол лагерьге жөткеді. Орда сол Құлжаданың ішінде. Оның мекен жайын түсіндіріп айтып бере аласыз ба? Мекен жайы сол Құлжаданың қасында не бар? Құлжа бағытқа жүрген жердегі жолдың бойында ол жағадан ғана ашылып жатқан, жағадан ашылып жатқан район болады. Оның сол мектептің қарсы жағында қазір айтылып жатқан еңбек істейді, соның ішінде оқудан шыққандарды сол жерге 2 жыл 3 жыл тоқтамды түрде сол жерге кіріп, сол жерде алына айына Қытай ақшасында 600 ян ғана ақшамен 2 жылда 3 жыл тоқтамды түріп сол жерде істетеді. Негізінен киім тігеді жүрді, киім тігетін жер. Соның ұдырында. Қарамағарсында, иә? Иә, соның қарамағарсында. Ол жақтағы жағдай қалай болды? Ол жақта сол 2018 үшінші айдың 5-нен үшінші айдың 9-ге дейін біз сол үшінші ортада тұрдық. 9 кешке жақын келді, келгеннен кейін бізді жөткеді. Жөткегенде бізге басымызға қаланы енді кигізді. Қара дорба ма? Дорба секілді екі көзі ғана ашық, соны кигізді. Оның енді қолымызға көзін салды, көзін мына арт жаққа былайынан салды. Былайынан алдық, иә. Байлап тастады, иә? Қолымызды байлап тастады, сонда... Кісенмен. Иә, кісендеді. Сонда бізде өзімізде қорқыныш болды. Өйткені ондай басымыздан өтпеген біздің ежелден. Содан кейін көзілер кісендеп бізді алып жүрді. Алып жүргеннен кейін бізді сол балаларды бөліп ашылған нелерге, мектептерге бөліп жіберді. Мені сол сауда несі болған, сауда орны болған, кейін лагерь өзгерткен сол жерге апарды мені. Сол кешке жақын сол жерге бардық. Барған кезде бір класстың ішінде 8 адам жаттық. 8 адам жатқанда біз барғанда ештеме жоқ, көрпе ештеме жоқ, тек қана ағаш. Біз ағаштың үстінде жаттық, 2 күн суықта. Полда жаттық. 2 күн полда жаттық. Ол пол болғанда ол күн суық, өте суық күн. Сол полда 2 күн жаттық. 2 күнге дейін бізге көрпе жастық ештеңе келген жоқ. 2 күннен кейін барып бізге сонымен бір көрпе үстіге жамылатын, астыға салатын бір көрпе ғана алып келді. Негізінен таңертең жейтін тамағымыз қытайша айтқанда 2 момо дейді, 2 тал ғана. Бұға пісілген ектал момы, түсте күршаш, кешке жақында сондай сұйық тамақ, негізі қуат жоқ тамақта. Сұйық болғанда қандай сонда? Су? Негізінен не бар? Негізінен су, судың ішіне тоқтал сәбізді салған, тоқтал сәбіз, ол еттеген асы жоқ ода. Тоқтал сәбізді ғана салған, соны қайнатып алып келген тамақ ол. Шелекпен әкеледі деді. Оны шелекпен әкеледі, ол тамақты шелекпен алып келеді. Шелекпен алып келгеннен кейін содан кейін бөледі оны. Шыны-шыныға сол жерде біз араласпаймыз оған. Бізді араластырмайды сол жерде. Сол мұғалімдер шыны-шыныға мынандай шыныға бөліп береді. Сол шыныдан тиеді, соны жейсің. Тойсаң да сол, тоймасаң да сол. Тоймадың деп айтуға болмайды. Бізде ол жерде сөйлеу құқығы болмайды. Ешқандай сөйлемейсіз. Жоқ, ешқандай сөйлемейсіз. Ешінен келдім деп айтпайсыздар. Жоқ, бізде ондай сөйлеу болмайды, бізді сөйлетпейді, біз сөйлегеннен қорқамыз өз жерде. Бізді әбден қорқытып жіберген. Ол жерде біз не себептен келдік, мына тамаққа тоймады деп біз өйтіп айта алмаймыз өз жерде. Айта алмаймыз. Сонда бір бөлмеде 8 адам болды. Онда қанша бөлме болды мөлшермен ол ғимаратта? Ол ғимаратта мөлшермен... Қанша қабат болды? Ол 3 қабат, бір қабатында мөлшермен 10 неше дейін ба? Жылмаға жоқ, жалпы 60-та 70 сондай немне болды. 60-та 70 бөлме болды. Сол бір бөлмеде 8-ден ғана жатты онда. Өте кішкене бөлме, 8 адамға да кішкене бөлме болды. Кішкене ғана бөлмеде біз 8 адам жаттық сол жерде. Одан біз сол лагердің ішіне кіріп, 40 күнге дейін біз ешкіммен хабарластырмады. Ешкіммен хабарласамады, үймен де хабарласамады. Ешкім біздің қайда кеткенімізді білмейді. Айтуға болмайды. 40 күн өткеннен кейін барып бізге үйдегілеріңе телефон соқ деді. Телефон соқ, звонда деп. Звонда айтуға 3 минут. 3 минуттың ішінде айтатын әңгімеңді айтасың. Бірақ 3 минут сен звондаған кезде жаныңда телефонымен неге алып отырады. Қате сөйлеуіңе болмайды. Телефоннан үнге алып отырады оны.
А сіздің үйде сөйлескен, үйде сөйлескен сөзіңізді диктофонға түсіріп отырады, солай ма? Төс-төс барлығын өңге алып отырады. Сол жерде солар естіп отырады. Біз қате сөйлеуімізге болмайды. Сөзсіз солардың айтқаны бойынша амандық қана білеміз деп. Қалайсыңдар амандықтарың қалай деп біз амандық қана білеміз, одан артық ешқандай бірдеме біле алмаймыз біз. Артық сөйлегеннен де қорқамыз. Өйткені тек қана үйіңдегі жалғыз адаммен хабарласасың. Басқа ешкіммен хабарласуға болмайды. Егер басқалармен хабарлассаң, басқаларды хабарласты деп сол әлгіге алып кеп тамақ жібереді. Сонда бір айда бір рет па? Бірет хабарласуға болады ма? Ол телефон, телефонда звондау деген әптесіне бір, әптесіне 3 минут. Одан кейін 15 күнде бір үшпен қожайынды қояды, оны енді қазақшасын айтқанда. Видео арқылы сөйлесеміз. Видео арқылы сөйлесеміз, 15 күнде бұл. Одан кейін 30 күнде, жобамаса 60 күнде, жобамаса 90 күнде. Ол кейінгі бетпе-бет көрісу сенің сөз жердегі позицияңа байланысты. Сен жақсы сөз естіп, тыныш қаламқаның шықпасаң, 30 күнде, жобамаса 60 күнде. Сен үйіндегілермен 30 минут бетпе-бет көрісу деп әңгіме айтқызады. Сөйлестіңіз бе? Үш ай деген кезде келіп сөйлестім. Мен біз алдында, мен 40 күнде бір телефон соқтым. Одан кейін 2 жыл ма, 3 жыл видеода сөйлестім. Сонымен сөз жерде енді сол нелеріне бойсынып арқылы ең соңында сол 30 минут кезігу олайын алып, үйдегілермен 30 минут кездік. Не айттыңыздар? Сол амандық қана қалайсың жақсы. Сіздер не деп сөйлескендеріңізді бақылап отырсыз ғой? Е, жанымызда бақылап отырады. Сөйлескенде жанымызда жазып отырады. Тізімдеп отырады. Қате сөйлеуіңе болмайды. Ол уақытта әке шешең де қате сөйлемейді, сен де қате сөйлемейсің. Ол әптен не болып кеткен? Тек қана амандық білесің, қалай денсаулық жақсы ма, анау мынау сол амандық жайлы ғана. Одан кейін сол әке шешең айтады, жақсы оқу, жақсы өзгеріп, тез қоғамға қайтып шық деген. Негізінен бойсын, Қытайдың саясатына бойсын, Қытайдың саясаты андай жақсы, мындай жақсы, қалаймын қалай. Негізінен сол мақтау бұл жерде. Қытай коммунистік партиясы мақтауға ғана болады. Қытай коммунистік партиясы мақтауға ғана болады. Басқа ешқалай әңгіме болмайды. Одан кейін ол жылдары 2018 сол лагер басталғаннан тұрады, біз қысқасы ассалаумағалейкум деген сөзді айта алмай кеттік қой. Бізге ондай сөз айтуға мүмкіндік жоқ, бізге сөйлетпейді. Біз елмен амандассақ, қытайшасын амандасатын болдық. Біз өзіміздің тілде ассалаумағалейкум деп сөзді айта алмадық қой. Сол сөзді айтқаннан қорқып, біз қорқатын етіп тастады. Сонда сізді не үшін ұстағанын айтты ма? Неге айтты? Мен бізді алып кірді, алып кіргеннен кейін, алып кірген кезде бізге айтты, бізге айтқанда тек қана жөн ғана айтты. Мысалы, гуманды адаммен бір неде жатқансың деп, қонақ жайда қонақ үйде номер алғансың дей ма? Гуманды адаммен қонақ үйде номер алғансың деп қана айтты. Содан 3 ай өткеннен кейін өздерінің гобау деп қояды, ол гобауды мен не деп түсіндіретінімді білмеймін. Өздерінің бір мемлекеттік құпия мекемесі ма, солар келіп, сол кезде ашық айтқан кезде маған сен түрмеде жаза өтеп шыққан адаммен қонақ үйде бірге жатқансың деген, қонақ үйде бірге нөмір алғансың деген сол себепті мен әкірдік деп айтты. Сонда ол қонақ үйде менімен нөмір алған жігіт, менің өзімнің кластасым, өзімнің досым, сабақтасым. Ол түрмеге түскен кезде ол арақ ішіп, көлік жүргіз машинада, сол себепті 2 ай түрмеде жаза өтеп шықты. Ол басқа әкімшілік қамау ғой. Иә, әкімшілік қамаумен ғана түсті ол. Одан кейін ол 2 айдан кейін шықты, шыққаннан кейін біз енді өзіміздің дос бола, оларды құттықтадық, содан қонақжай аштық, сонымен біраз көңіл көтердік. Сол себеппен мені сен сонымен қонақ үйге қалыстарымен жиналғансыздар ғой енді жалпы. Иә. Кластастармен жиналдық, өзімнің жақын ағайыным досым болатын, ол дос балам болатын. Сонымен соңында мені сонымен қонақжайда нөмір алғансың деп сол себепті мені әкеліп қамап жіберді. Ал сол гуманды деген адамы, сен сол түрмеде жаза өтеп шықты, сен соған шақырдың, сен сонымен қонақжайда нөмір алғансың деп айтқан сол дос балам қоғамда полицияда істеді. Ол полицияда істеп жүр. Гуманды деген адамы полицияда істеді. Мен тек сонымен қонақжайға нөмір алғансың деген сол атақпен ғана мен ішіне қамауға түсіп кеттім. Өте әділетсіздік болды бұл. Сонда концлагерьде сіздерге немен айналысасыздар күні бойы? Күні бойы сол таңертең шығады,
негізінен Қытайдың тілін өтеді, Қытайдың заңын өтеді. Таңертең сағат 5-те оянасың. Иә. 5 жылан кейін тамағын ішесің. Одан кейін сол класс деп қояды, ол лагердің ішіне. Ол жататын жатағың мен лагердің орталығы 200 метрде 300 метр жер. Ол жердің барлық жері темірмен тосалған. Ол жерде ешқандай алай-былай мүмкіндік болмайды. Темір сол жатағыңнан шығасың, жататын орныңнан шығасың, класқа барғанша темір тордың ішінде жүресің. Класқа кіргенше 3 тосақ бар өтетін. Сол жерден тексеріп, өне бойын тексеріп, ештеме болмағаннан кейін барып сені класстың ішіне сабақ өтуге қояды. Таңертең келесің, түске дейін сол класта отырып сабақ өтеді. Сабағын тыңдайсың, сол сабағы негізі таңертең қытайша өтеді, түстен кейін заңын өтеді. Қытайдың болып жатқан, Қытайдың қандай дамығаны сол негізінен Қытайдың мақтау жайында болады ол. Барлық Қытайдың заң саясатын өтеді. Одан кейін түскі уақыт болады, түсте тамақ деп алып келеді, ол тамақты сол челекпен алып келеді. Екі шелек қана тамақ алып келеді. Бір класстың ішінде бізде 45 оқушы болды ол кезде. 45 адам болды. Сол бір жатақта 8-ден болса деген 7-6. Негізінен 6 жатақтың адамы бір класқа кірді ғой. 6 жатақтан алып шығады, бір класқа кіреді, 40 неше оқушы болды. Сол 40 неше оқушыға 2-ақ шелек тамақ келеді. Челекпен алып келеді. Сонымен келгеннен кейін біз сол жерде отырамыз, оны қатарынан тарқатады. Мына жағынан тарқатып соңында саған жетпей қалса өз обалың өзіңе. Тамақ жоқ. Сол өзіңнің тәлейіңе байланысты ол бір шыныдан ғана келеді ол тамақ. Ол тамақты жейсің, жеп болғаннан кейін сол жерде дәл сол оқыған алғаш партаға қолыңды қоясың да ұйықтайсың. Ешқандай әңгіме айтпайсың, жан жағыңа жалтақтамайсың. Сол дәл соның несі бойынша 2 сағат ұйықтайсың, 2 сағаттан кейін тұрғаннан кейін содан қайтадан түстен кейін болғанда заң жағынан саған сабақ өтеді. Қытайдың заңынан сабақ өтеді. Ол 3 сағат жалғасады, 3 сағаттан кейін сонымен кешкі уақыт болады. Кешкі уақыт болған кезде жанында 2 сақшы, қолында 4 таяғы бар. 4 таяғының дауысын шығарып отырып сені мал айдағандай айдайды ғой класстан. 4 таяқпен мал айдағандай сені айдайды. Сонымен бағана қайтадан сол күндіз өткен тосақтың жанына келесің, сол жерден барлық өне бойыңды тексеріп 3 жерден өткізгеннен кейін сені класқа кіреді. Класқа кіргеннен кейін кішкене кішкене орындық бар, сол орындық бойынша класта тізіліп отырасың. Жатақта өзің жататын жерде тізіліп отырасың. Сағат кешкі асты сол класта ішіп шығасың. Класта класта кешкі асыңды береді, ішіп болып соны жатаққа қайтқаннан кейін жатағыңда сол 8 адам қатарынан отырасың. Телевизор қояды, сол жерде Қытайдың қандай дамып жатқаны, не болып жатқаны, Қытайда Қытайдың қаншалықты дамығаны, Қытайға Си Цзиньпиннің қайда барғаны, иә, Си Цзиньпиннің қайда барғаны, сол жайлы сол жерде бір сағаттай сол телевизор қояды. Тып тыныш отырып соны көресің. Қозғалуға болмайды, қозғалмайсың. Мысалы орындықта отырып беліңізді ауырып, жамбасыңызды ауырып алай былай қозғалатын болсаңыз камерадан байқап тұрады, сол жерде тоқтайды, ұрсады, неге қозғаласың деп. Кейде алып шығып тұрғызып қояды сол жерде далада, қозғалмай тұрғызып қояды. Содан кейін сағат 9 болады, 9 жарым болғаннан кейін қатарынан алып шығып 3 минут туалетке шығарады. 3 минуттың ішінде сен үлкен кіші дәретіңді бітіріп болуың тиіс. 3-ақ минут уақыты бар. Одан кейін қайтадан класс. Үлгермесең не болады? Үлгермесең сол жерде сол айғай шу, кейде қол тигізіп жатады. Қол тигізетін жайттар да бар. Бар ма? Бар. Бағана өзің айтқандай бір сағат бойы телевизор қарап отыру керек, қозғалмау керек дейді. Сондай өздерінің бір ақылға қонымсыз ережелері бар екен. Ал оны орындамасаң не болады? Оны орындамасаң сол далаға шығып қояды, жарым сағат бір сағат тұрғызып қояды. Оған көнбей өзің айғайлайтын болсаң сонымен қол жүгіртеді. Қандай қайтып ұрады? Ол не, қолымда тоқ таяқтар бар, сонымен ұрады. Менің өзімнің басымнан өткен, мен де жегенмін ол таяғын. Олардың маған қылған өтіп кетті, маған өтті, мен өзім қабылдай алмадым негізі. Қылғандарын қабылдай алмадым. Алдында көрініп жүрдік қой, әке шеше бар ғой, әйтеуір бір күн шығатын шығармыз деп. Бірақ оның ішінде біз барлығымыз тек қиял ғана қыламыз, тек қоғамды ойлаймыз, еркіндікті ойлаймыз. Сөйтіп отырғаннан кейін кейде мида шаршайды екен.
Сен сөйтіп жүріп, мен бұл күні өзім-өзім қол жұмсағым келді. Өйткені анандай қинау, шыдамадың. Шыдамады. Анандай қинау біздің басымызда болған жоқ, сол мен өзіме қол жұмсау ниеті болды. Сонымен терезені шағып, мен өзім ойымды шағылған әйнектің паршасы қолыма тисе, сонымен өзім бауыздалып алайын деп ойладым. Содан күшпенен әйнек тұрдым. Екі үш тұрған кезде шағылды. Шағылғанмен бұл әйнектің ортасына жерім ойып өткен екен. Бұл әйнек шағылғанмен сынығы қолыма түспейді. Шаптасып ана қалады. Содан кейін соны бұрдым. Ол шағылғанша мен сақшылар келіп, 5-6-тау, полициядан 5-6-тау келіп, қолыма қойзын салды. Апатта олардың әлгі науқыдыңыз деген жолбал соңдық деп қояды. Сол ондыққа кіріп отырғызып қойды. Сонымен маған не себептен өйттің анау мынау деп, сонымен мен бал болған шындықты айттым, мен қабылдай алмадым, мен шыдамадым, бол мен өліп қана құлайын. Өйткені біздің ол жерде қай күні шығатынымыз беймәлім. Біздің өзімізден біз соған қамалдық, бірақ қай күні бізді шығаратын беймәлім. Сол бізге көп ой болып кетті. Қашан шығамыз, шыға аламыз ба, шығамаймыз ба деп. Сонымен мен қабылдай алмадым анау мынау дедім. Сонымен ол сақшылар кетіп маған екі үш ауыз әңгіме айтқан болып, сонымен мен оларға жүгірдім. Сонымен ол төртеуі мені апарып қараңғы үйге алып, төртеуі бұрды қараңғы үйге алып барып, қараңғы үйге апарып, төрт аяғы бар, сонымен әйтеуір шал өлік қылғандай қылып ұрды. Бұл мен айтып жатқан барлық шындық, мен өз көзім, өз басымнан өткен оқиғамнан барлық. Мен өз басымда болған. Ес ақылдан енді талып қалмадық, бірақ талғандай болдық. Ес ақылды. Сізде денсаулығы жақсы, мықты азаматты сол жақта жүрді ғой. Иә. Сол жақта жүрді болды. Содан кейін сол жерге қамап қойды. Одан кейін алып шығып, мені бөлек ел жоқ бір үйге әкеп қамап жіберді. Сол жерде мен класқа шыға алмадым, мен 15 күн сол жерде қамауда болдым. Қамауда болған кезде маған бір доқтырды алып келді бұлар. Ол доқтыр деген әлгі қытайшасын айтқанда ишин дейді, әлгі психология доқтырынан бірді алып келді. Сол маған сол жерде маған сабақ өтті ғой, сен олай істеме. Қысқасы миымды жуды ғой менің. Солардың айтқан болып, кейін сонымен 10-15 күндей сонымен соның күнде келіп сабақ өтеді, екі сағат соның сабағын есіп, содан кейін барып мен қайтадан болды. Енді қай күні шықсам да мен әке шешем бар, арты жақта туыс туғаным бар, мен шыдайын деген ниет келді. Содан қайтадан сол сабағын тыңдадым, сабағын оқыдым. Одан кейін негізінен тынышталып кеттік. Артық әңгіме айта алмаймыз, бізде сөйлеу құқық болмайды. Тек солардың сөзін есту ғана болады бізде, оның сөзіне жауап қайтаруға болмайды бізде. Сабақ болса, сабақ кезінде сенен мынау не деп сабақ сұрайды, тек соған ғана жауап қатасың. Артық әңгіме айта алмайсың, артық сөз айтуға болмайды, рұқсат жоқ. Сондай. Сөйтіп шыдап жүрдіңіз, қашан шығатыныңызды білмейсіз? Жоқ, қай уақытта шығатыныңызды білмейміз. Сіз лагерьге кірген бұрын денсаулығыңыз өте жақсы болды, солай ма? Иә. Ешқандай ештеңеңіз ауырған жоқ? Жоқ, мен лагерьге кірген алдында денсаулығым жақсы болатын, ешқандай ештеңе жоқ. Сондай барлық тексерулерде сондай жақсы болып шығатын. Жалғасы лагерьге кірдім 2018 6 айдың 10-нан тартып менің денсаулығым жақсы болмады. 6 айдың 10-нан тартып өзіме білініп тұрды. Екі айдан кейін, үш айдан кейін. Үш айдан кейін сондай болды, өзіме білінді. Денсаулығым, демала алмаймын, демалсам қиналамын, ауа жетіспейді. Сонымен 6 айдың 10-нан тартып сондай болды. Мына кеуде жағым, мына жағым ауырып, сонымен 6 айдың 14-ті таңертең таңғы асты ішіп болғаннан кейін сол класқа барып сабақ өтетін кезде мен түйесіз қан құстым. Қан құса бастадым. Қан құса бастаған кезде мені сол мектептің өзінің докторлары болады. Сол докторға кірді мен қан құсып болғаннан кейін. Докторға кіріп айтты, мына жігіт қан құсты, мына денсаулығы жақсы емес екен деп. Маған мынандай ғана аппақ дәрі дем бар деп айтты. Кішкентай ғана жалғыз, ол сен басың ауырса да соны ішесің, басқа жерің ауырса да соны ішесің, ол сен қан құспақты өліп қалсаң да сол дәріні береді. Соның сол әулиенің дәрісі, олар үшін алып айтқанда сондай ақ қана дәрі. Ол не дәрі екенін біз білмейміз. Маған соны берді, сонымен мен айттым, мен қан құсып жібердім, мен көп қан құстым деп сөйтіп едім. Маған қане онда сен қан құсшы деді, қане сен тағы бізге бір жол қан құсып көрсет деді. Қан құсып көрсет деді. Дәрігердің өзі сөйтіп отыр. Дәрігердің өзі сөйтіп отыр. Сен қане
Kangusqanın senin çınba ötüp qoy bilmeymiz. Sen qaytadan mana bu kangus körsetçi dedi. Sonra o qıs bolğan kamboni qaytadan o mümkinlik bolmadı. Sonra klassqa qaytadan qayttım. Özünün sol lagerine qaytadan qaytıp tüske tayaq bolğan kezde men tağı kangustım. Tüske tayaq bolğan kezde tağı osı öp bele oşaqtan keldi mağan ösüp keldi. Sonra kangusum sol kangusqan kezde qol ayağım bulayına tatsı. Жығылып түстім мен. Есақымды қойым жығылдым. Қамыс жығылдым, содан мені шұғылды деп доқтырға сыртқа. Қоғамдағы сыртқы үлкен доқтырханаға. Аудандық екінші доқтырхана дей, сол доқтырханаға апарды. Мен апарғаннан кейін ол жерде маған үш тал аспекул асты. Оны мен апарып тексерген жоқ олар. Тек қана суық өтіп қалды деді. Суық өтіп қалған ештеңе жоқ. Ашқазан бұзылып қалған бұның. Деп ашқазан бұзылып қалған деп тек маған үш тал аспекул қолымнан үш тал аспекул асты. Үш тал аспекул асты. Сонымен үш аспекулды асып болғаннан кейін ол уақытта үш өкіл түгегенде түнгі сағат 12-ден асты. 12-ден асқан кезде біз ана лагерьге қайсақ 12-ден кейін бізді туалетке шыға алмайды. Сонымен туалетке шыға алмай, содан мен тоқтағадан шығатын кезде мен туалетке шығып алайын дедім. Туалетке шығып алайын, ана лагерьге қайтсақ бізді шығара алмайды дедім. Сонымен олар мақұл деді, мақұлдығын алғаннан кейін мен туалеттің есігін ашып кіргенде мен тағы қан құстым. Сол құсқан кезде мен мынандай немен 2.5-ды құстым. Биіктігі мыңжылық осындайда тегене. Иә, 2.5 тегене қан құстым. Қол аяғымда жан жоқ. Мен дәл сол жерде қан құстым, жығылдым. Мені апарып тексерді. Апарып тексерген кезде мынандай несім ішіне әкеліп шығып тексерді. Сонда өкпе тесілген деді маған. Өкпе тесіліп кеткен, ашқазан тесіліп кеткен деп диагноз қойды. Сонымен мені олар қолымыздан келмейді деп өзіміздің Құлжадандық халық дәріханасы деп ең үлкен дәріхана, сол дәріханаға жөткеді мен түнде. Өзінің доктордың көлігімен жөткеді. Мен жатырмын. Мен есімді білемін, бірақ сөйлей алмаймын. Есімді білемін, жанымда екі доктор отырды, бірақ мен аузымнан қан әлгіден ағады. Ол тоқтаған жоқ. Тоқтаған жоқ, өзінен былайынан шығып отырып қан ағып отырды. Сонымен ол дәріханаға бардық. Ол үлкен дәріханаға барғаннан кейін ол дәріхананы көрді да біздің қолымыздан келмейді, біз қабылдамаймыз деді. Ол шығарып тастады. Сонымен сол дәріхананың сыртында бір 15-20 минуттай сол машинаның ішінде отырдым. Сонымен мені қайтадан алып қайтты. Қайда алып қайтты? Алдындағы басында апарған дәріханаға алып қайтты. Сол дәріханаға алып қайтты. Сонымен өкіл дегенді асты маған. Дәрі дегенді ішкізді, өкіл дегенді асты. Сөйтіп таң атып кетті. Таң атқан кезде барып менің қаным құсқан қан сонда барып тоқтады менде. Мен сөйлей алмаймын. Есімді білемін, бірақ сөйлей алмаймын. Қызықпаның өз қырықтардың төбесінде тұрды. Қол аяғымда жан жоқ, ештеме жоқ қол аяғымда. Есімді білемін, докторлардың не істеп жатқанын білемін, бірақ тілімді жеткізе алмаймын, күш қуат жоқ сөйлейтін. Сонымен менің мына қолыма бір күнде 37 аспекул асты. Мына қол, мына қол, мына бас, мына жақ аяқ кеден өкіл асып еді. Мен санағаным жалпы 37 өкіл. 37 өкіл асады күніне. Негізінен дененің барлығы өкіл болып кетті ғой менде. 37 аспекул асты. Сонымен таңертең ерте әке шешеме хабарлады бұлар. Әке шешеме хабарлаған кезде әке шешем келген кезде докторлар бұл кісілерге балаңның арт жағына дайындық қыла бер, балаң 2-3 күннен аспайды, балаңның аман қалу мүмкіндігі жоқ деп, сонан кейін біз дауалаймыз. Дауалау кезінде балаң өліп кетіп қалса біздің ешқандай қатысымыз жоқ деген қағазға бұл кісілерге қол қойғызып алды. Қол қоймайын десе мен дауаламайды. Сонымен бұл кісілерге қол қойғызып, сонымен әке шешем келді менің жаныма. Сонымен келген кезде маған айтты, осындай маған айтқан жоқ, бірақ мен естіп қалдым сондай қағазға қол қойған. Сонан кейін мен әке шешемді көрдім, көзімнен жасым ағып жылап тұрып, бірақ мен сөйлей алмаймын. Мен тек қана білемін, жатырмын, білемін, не болып жатқанымды білемін, жанымда не болып жатқанын, ана кісілердің не әңгіме айтып жатқанын мен білемін, бірақ мен сөйлей алмаймын. Күш қуат ештеме жоқ менде сөйлейтін. Сол кезде менің екі қолымда тағы да көз, екі аяғымда тағы да кісен жатты. Тамақ ішетінге менің шамам жоқ. Тамақты әке шешем қасықпен аузыма салады. Соның өзінде қол аяғым босатқан жоқ, кісенде босатқан жоқ. Үлкен дәретім, кіші дәретім мен дәл сол жатқан жерде болды. Соның өзінде менің қол аяғымда кісен.
Şoğun gündüm yok. Biledi ғой, мен жатқан жерімнен жерге түсе алмаймын ғой. Үлкен кіші де айтты, мойнымда сол кезде тағы менің қолымда кісен, аяғымда кісен болып айтты. Әкешім де айтты, алып жіберіңдер мынаны. Бұл өзі өлгелі жатқан бала, бұған не кісен саласың? Ол сөз өтпейді ол. Амал жоқ, бізге түскен құқтой осындай. Біз осындай деп сол доқтырханада жалғыз мен жатқам жоқ. Ojede jatkan adam köp, yuğunlar da köp. Barlığının kolunda köyüz men kisen. Köyüzlap jürsün kisen dep jürüp sol. Koldarın kol ayaqtarında kisen. Men kol ayaqtarında kisen. Sonmen söytüp jürüp. Üç günde ölet degen. Sakayıp çıktım, dağalandım. Emdelip çıktınız. Emdeldim. Kaşa oğuz emdeldiniz oğuz? 15 gün gana emdelip, 15 günde men az söyleytinge geldim. Söyleyim. Tamak dövdüm diyeyim, söyleyin ki giyin gitsin, 15 gün giyin gitsin, bol sen sakaydın dedi de. Kaytadan. Cazıldım dedi. Cazıldım dedi de, sol günü kaytadan. Lagerge kayta kıp tasladı. Kan kusu da, kişkenin sirek dedi, kronga karan, kan kusu. Ya, sonra çıktım, sonra sol 15 gün davalanan gezi, sol nezinin 5 gün, 6 gün en bak, Хан су тоқтады ғой. Тоқтады. Е, ана өкілдің күшімен, анау мен тоқтатты. Үйткені маған айтқанда енді қан құсаң өлесің деді маған. Маған айтты сен жөтелме, жөтел аузыңа келіп жатса да, сен өзің жөтелме, күшенбе. Сен күшенсең, мына қазір тесілген өкпе ашқазанды біз өкілмен жамап қойдық деді ғой, біз тосап қойдық деді. Енді сен жөтелсең, анау тағы ашылады деді. Ашылып енді қан шықса, сен аман қалу мүмкіндігің жоқ деді маған. Өліп кетесің деді. Мана ашығайды ол сөз. 15 күннен кейін қайтадан сізді тағы да концлагерлер алып келді. Одан кейін не болды? Сонымен 15 күннен кейін бізді концлагерге қайтадан алып келді. Концлагерге алып келген кезде мен ол уақытта сабақ өтуге шықпадым. Ол жерде мені концлагерге алып келген кезде мен тағы басқа бір жерге апарып жөткеді. Басқа бір лагерге. Ол лагер Құжаудан кәсіптендіру мектебі деп ол да мектеп болатын бұл балалардың кәсіп оқытатын мектеп болатын ол сол мектепті сол лагерь қылып жасаған соған алып келдім мен соған алып келіп сол жерде өзінің әлгі қытайшасын айтқанда ежі қаулы а қаулы сан қаулы дейді әлгі бірінші бина екінші үшінші төртінші деген сондай нелер болады сол бойынша мені бірінші бинаға қамады ол бина сол жерде денсаулығы жақсы еместер тұратын бина өңкей денсаулығы жақсы емес сол жерде күтімделедім ол атақты күтімделу орны атағында сол денсаулық күтімделу орны да бірақ барлық жері тосап тастаған ол жерде ол жерге келдік ол жерде сол классқа шықпаймыз бірақ сол өзіміз жататын жатын бөлмеде бөлмелерімізде иә бөлмелерімізде телевизордан сабақ оқимыз телевизордан сабақ өтеді біз сол жерде отырып 8 сағат сол тағы да сол класстағымен ұқсас сондай күтімделу орны деп сондай сол мектептің ішіндегі күтімделу орнына келді бірақ ол күтімделу орны болғанмен ол атағы күтімделу орны бірақ ода ешқандай күтім болмайды ода да сол жатақтың ішінде жатып телевизордан сабақ оқисың 8 сағат ода да сол тамағыңды алып келеді ол жерде тамағыңды алып келгенде оның күтімделу орны қалай десеңіз таңертең екі тал нан түсте блок деп қояды палау дейді ғой негізінен түсте палау келеді одан кешке жақын сол баяғы сұйық тамақ бірақ мынандай ғана ет келеді сол олардың күтімделу орны сол айырмашылығы сол ғана осындай ғана ет кейде жұмыртқа келеді бір тал екі тал болмаса ол да жоқ сол айырмашылығы сол ғана одан таңертең докторларың келеді дәрілерінді аузыңа келіп дәріні береді дәл соның көзінше ішіп өтуің тиіс оны ішпей аузыңа алып қалсаң болды сен түк емес бәлеге қаласың уже қандай дәрі ол сол енді мен енді алып шыққаннан кейін менің өзімнің денсаулығымасы ана өкпені тосады деп берген дәрі өкпенің дәрісі деп бізге берді маған мен үш ай іштім ол дәріні сол дәріні алып келеді соның көзінше дәріні ішіп тастайсың таңертең сонымен сол жалғасты сол жерде сабағыңды оқисың сөйтіп сонда отырасың да дәретханаға бару жағдайы қалай ол жерде де ұқсас туалетке шығатын ұшақ минут үш минутта үлкен кіші дәретіңді не болуың тиіс одан кейін душқа түсу уақытың 10 минут ішінде сен душқа түсіп болмасаң ана полицейлер кіреді дағы
көлге шашатын ашты су болады олады. Сол суды соның ішіне шашып тастайды, оны шашып тастайды, мысал, айға шулап шығасың, өзің ақ шығасың ұтыштың ішінен. 10 минуттың ішіне түсіп болуың кеш ұтыштың ішінен. 3 минутта туалетке шығып боласың. Оның кейін олардың есігі ортасына зәнжіл өліп тастаған. Тек қана мынандай ғана ашылады. Оны тең ортасынан зәнжілдеп тастаған осындай ғана ашылады. Соның астынан жиылып тазым етіп өтесің. Сөзсіз жиылып тазым етіп шығуың тиіс. Болмаса ол есіктен шыға алмайсың. Мүмкіндігі жоқ. Одан соңшы қиналып шығасың, қиналып келесің. Одан кейін әңгіме айтуға болмайды. Одан кейін жатқан кезде біз 8 адам жаттық, 8 адам жатқанмен 2 сағаттан күзетте тұрасың өз жерде түнде. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші. Бұл жерде кезек кесіп күзетке түсіп кетесің. Иә, кезек кесіп 2 сағаттан. Мысалы мен ұйықтасам, 2 сағаттан кейін мен оянам, мен күзетте тұрам. Одан кейін 2 сағат күзетім түгегеннен кейін мен ұйықтаймын, тағы бір адам тұрып, ол 2 сағат күзетте болады. Сөзсіз күзетте боласың, көрпені басыңа қымтамайсың, көрпе сөзсіз үш жерінде тұрады, жан-жағың бар камера, сөйлемейсің, тыныш жатасың, демаласың өз өзі. Күзетте тұрған адамның отыруына болмайды, 2 сағат сөзсіз сол кішкененің ішін айланып шығады. Сөзсіз өз жерде сөзсіз күзетте болуың тиіс. Өз жердің жағдайы солай. Негізі қанша қазақ, қанша ұйғыр болды? Мөлшерімен айта аласыз ба? Мөлшермен ол мектепте мөлшермен қанша қазақ екен, лагерьде ол қанша қазақ екен мөлшермен айту қиындау. Өйткені біз ол басқа нелерді біз көрмейміз, бізге көрсетпейді. Біз тек өзіміз бөлмені ғана білеміз. Мен тұрған бөлмеде жалғыз мен тұрдым, жалғыз қазақта мен. Қалғандар бәрі ма? Дүнгеннен екеу тұрды, қалған үйі. Барлығы сол өзіміздің құлжадандық, олар ауылдікі. Мен өзім аудандықым, қазақтан жалғыз мен. Ал одан басқа қанша қазақ, енді қазақ бар екенін білеміз, естейміз, бірақ қайсы класта, қай жерлік, оны біз білмейміз, ол бізге беймәлім. Содан сіздерді сот ашылды ма? Содан, иә, содан 2018 8-ші айдың 20-сынан тартып сот ашылды. Сот басталып кетті, кесу басталды бұда. Ұзақ жылдарда? Иә, бұда кесу басталған кезде біздің тұрған сол қабаттың өзінде біз естіп тұрамыз, өйткені ана жігіттер шығып кетеді ұйғырлар, келеді. Қанша жыл десең, 7 жыл, 10 жыл, 15 жыл деп келеді. Алды 5 жыл, 3 жыл. Не болды? Кесіліп кеттік, кесіліп кеттік, кесіліп кеттік, сондай сот болды. Сонымен 2018 8-ші айдың 25-і есімде қалғанша дәл құрбан айт күні ғой деймін. Дәл сол құрбан айт күні таңертең мені алып шықты сотқа. Мені алып шықты, мен сол күні сотты көрдім, қалай болатын. Соттың ішіне кірдік, сотшы отырады, бірақ сен сотшыға түзігінен қарай алмайсың. Кетіріне қарап тұрасың, ол сот сенің ал. Судьяға сен қарсы қарамайсың? Иә, теріс қарап тұрасың, арт жағынан сені кеседі, арт жөніңді айт, қастел бақытын ол, мына себептен кірген. Деді, бірақ мені жылға кеспеді, мені жұғамаққа кесті. Жұғамақта деді, сонымен мерзімін айтты ма, қанша уақыт жұғамақ? Жоқ, мерзімін айтпады. Жұғамақ деді тағы, мені тарс еткізіп несін басты, сонымен шықтық. Бірақ қол қойдық, кеттік. Біз не себеп, біз ондай айта алмаймыз. Ол не кесесің деген, ондай бірдемелер болмайды бізде. Біз, мен өзім жұғамақ дегенде қуандым, жұғамақ дегенде қоғамға шығып өтесің, мен жұғамақ деген кезде мен өзімде қуаныш болды, аз болса да қуаныш болды. Өйткені ел секілді мен 7 жыл, 10 жыл, 15 жыл ішінде кесілгем жоқ. Содан жұғамақ деді, 8-ші айдың 25-і сөйтіп сотқа шығып жұғамаққа кесті. Содан мен қайтадан класстың ішіне әкірді. Содан 9-ші айдың 2-сінен бастап па, 3-сінен бастап бізге сұхбат келе бастады. Сендермен әңгімелесуге келді? Әңгімелесуге. Кімдер келді сонда? Аудандық келді, областық келді. Ауданның мес әкімдері ма? Әкімдер, ауданның әкімдері келді, областың әкімдері келді, автономияның әкімдері келді, оның құпия істер мекемесінен адамдар келді, негізінен сол өңкей үлкен бастықтар келді. Келген кезде алдымен бізден, сен өзгердің ба? Сен не білдің, не оқыдың? Соны сұрайды. Кім сөйлесіз? Аты жөніңіз ба? Аты жөні білмейді екен, есімде қалмады. Қазақтар ма, Қытай ұлты ма? Жоқ, қазақтар келеді өз жерде. Е, ол жерде қазаққа қазақты салып қояды, Қытай салмайды. Қазаққа қазақты салып қояды өз жерде. Сон қазақтар келді, қазақтар келгеннен кейін сонымен
Сұрады, не білдің, не өзге олдың, нені оқыдың, нені түсініп жеттің деп. Соның есі ойынша аузыңа келгенше Қытайды мақтайды. Қолымыздан келетін сол. Компартия жаз, компартия анау. Мынау бізге мынаны өт, біз қателесіп жаңылдық, бұдан кейін олай істемейміз деп уәдені бересің. Сонымен әй бол, сен жақсы өзгеріпсің дейді. Аудандыққа кеткеннен кейін областьқа келеді. Областьқа сөйтіп алып кеткеннен автономияға келеді. Ең соңында бізге 19-шы айдың 28-і болған кезде бізге ең соңғы бір сұхбат келген кезде бізге ашық айтты. Сенің оқуың бүгіннен бітті деді. Оқуың бүгіннен бітті, сен енді қоғамға шығасың. Қоғамға шығу үшін сен бізге құпия немізге қол қой деді. 10-ші қағазға қол қойдық. Онда айтқаны, осының ішінде болып жатқан ахуалды сатқа айтпайсың. Ешқандай жағдайды айтпайсың. Ел сұраса жақсы ма жақсы дейсің. Соған кепілдік ретінде сен біз құпияға қол қойдық. Сол кезде айтты, осы құпияға қол қойып, сен сыртқа келіп аузыңа келгенді көріп анау мынау деп айтсаң, сен 15 жылға 20 жылға қайтадан соттап өтесің. Көрген нәрселеріңді сыртқа айтпайсың. Ештеңе мен айтпайсың деді. Тек ел сені мектеп қалай, сен мектеп жақсы деп қана айтуға болады деді. Сонымен ем мақұл деп біз шығуға қуандық. Болады деді, соның 10-ші қағазына біз қол қойдық. 19-28-ді сөйтіп ең соңғы келген кезде бізге ашық айтты. Сендер шығасыңдар деді, қолды қойғызды. Содан екі күн ішінде сендер шығып боласыңдар деді бізге. Содан 10-шы ай болды. 10-шы айдың бірі бұл Қытай мемлекетінің әлгі мемлекет мерекесі. Бүгінде 7 күн демалыс болады бұл. Сонымен 19-28-ден кейін 7 күн кешігіп кетті біз. Біз 7 күн сол жерде күттік. 10-шы айдың 7-сі таңертең жұмысқа шыққан күні таңертең мені келді. Аты жөнімді айтты, сонымен аты жөнімді айтқаннан кейін сен осысың ба деді, иә дедім. Содан кейін маған түсте дәл енді ұйықтайтын кезде маған барлық нәрсеңді жинастыр деді. Барлық нәрсеңді жинастыр, сені басқа лагерьге жөткедік деп айтты. Жаңа салынған лагерьге жөткедік деді. Шығарған деп? Жоқ, мені шығарды сол күні. Бірақ жанымдағы адамдарға мені шығады деп айтқан жоқ қой. Мені басқа жаққа жөткет деп айтты. Жанымдағы адамдарға менің шығуымды білдірмейді деп жүрді. Тек қана мені басқа жаққа жөткет, басқа лагерьге жөткедің деді. Сонымен бүкіл көрпе жастықты жинастырдық. Біз далаға шықтық. Далаға шыққаннан кейін бізді үлкен жиын залға әкірді. Сонда сол тұңғыш 10-шы айдың 7-сі шыққан кезде 35 бала ма, 35-те 40 бала шықтық біз. Қазақтан 4 қазақ бала шықты. Аты жөндері білмейді екен. 4 қазақ бала шықты. Қағаны негізінен Хуйзу, Ұйғыр жоқ. Дүнген қазақ сол ғана шықты. Негізінен. Сонымен шыққан кезде, сонымен жиын залға кірді. Біз үлкен залға кірді. Сонымен бізге айтты ғой. Құттықтады ғой біз. Сендердің мектеп бүгіннен бітті. Сендер мектепті бітірдіңдер. Бүгіннен қоғамға қайтасыңдар. Қоғамға жақсы жұмды, қаламқан құмандар, мынандай саяси нелерге қатынаспаңдар деп. Сен біз ие болып деді, қуандық. Содан кейін мектептен алып шықты бізді. Мектептен алып шыққаннан кейін ауданның өзінің бізді күтіп тұрған бір жиын залына апарды. Ол жерде енді аудан әкімдері келіп бізді құттықтады ғой. Мектептен шыққан тұңғыш сендерсіңдер деп бізді құттықтады. Соны құттықтағаннан кейін ол жерде бір 2 сағаттай жиын ашты. Ауданның бүкіл үлкен бастықтары келді. Солар келіп сендер мектеп бітірдіңдер, жапа шектіңдер, анау мынау деп сөйтіп. Сондай сайқал түрде сондай әңгімелерді айтты дағы. Сонымен 2 сағаттай жиын ашты. 2 сағаттан кейін біз қайттық. Қайтқаннан кейін біз тағы төртеуі үйге қойып кеткен жоқ. Біз қыстақ қалып кеттік. Біздің өзіміздің аудандық сол өзіміздің комитет қалып келді. Өзіміздің шүршү деп айтады енді, қыстақ комитет деймін. Сондай жерге алып келді. Сол жерден әке шешеміз келіп қол қойып біз алып шықты. Сол күннен де қоғамға шықтым. Бірақ қоғамға шыққанмен мен бақылауда жүрдім. Сөйтіп сізді Юғамаққа үйге жіберді. Иә. Сонымен Юғамаққа шықтық. Юғамаққа шыққанда біз негізі бақылауда болдық. Негізі дүйсенбіден жұмаға дейін кеште 2 сағат сөзсіз қыстаққа барып сабақ оқисың. Қыстаққа барып одан кейін дүйсенбі күні таңертең өзіңнің мемлекет туына сөзсіз қатынасасың. Сөзсіз ту шығарасың, шығармасаң болмайды. Одан кейін өзіңнің неңді жазасың. Сол не оқығаныңды елге деген, мемлекетке деген өзіңнің сүйіспеншілігі жағында сондай бір жазулар жазғызады.
Шынында тек ой дейді, өзің көңіліңе шығарып жазатын дүниелер, солай жазасың. Одан кейін мен өзім құжадандық, ауданнан шығуыма болмайды. Сөз сол ауданның ішінде ғана жүрем. Ауданнан басқа жаққа шықсақ, біздің азаматтық куәлік сигнал шығады, сигнал берді. Ол сигнал берді, полицейлер бірдемде жетіп келеді жаныңа. Не жүрсің, не себептен жүрсің, сен бұл жаққа жүруіңе тыйым салынған деген секілді. Егер де біз өзіміздің ауданнан сыртқа шығамыз десек, сөзсіз сол жердің полициясына тамға басқызып, аудандық үкіметіне, сол жердің бастықтарына тамға басқызып, мақұлдығын алғаннан кейін қанша күн шығасың, қанша күнде келіп боласың, солардың барлығына уәде қылғаннан кейін бұлар өзің басатын таңбасын басқаннан кейін сол қағазбен ғана сыртқа шығуымызға болады. Ол уақытта да сол азамат куәлік тағы сигнал береді. Тағы сигнал берген кезде полиция кеше біз сол қағазды көрсетеміз. Осындай деп рұқсат берген дегеннен кейін барып бізді өткізеді. Болмаса сол жерден қайтадан қайтарып тастайды. Ауылға. Сөйтіп бақылауда мөлшермен мен 10-ші айдың 7-сі шықтым, содан 2018 10-ші айдың 7-сі шықтым, содан 2019 5-ші айға дейін бақылауда болдым. Мамай айында бақылауда болдым. Мөлшермен сонда анау 2 ай, 7 ай, мөлшермен 7 ай, 7-8 айдай сол өзіміздің ауылдан шықпай бақылауда болдым. Сонымен сол жердің бастықтарына жолығып, біз жанбағы тиіс, біз сөзді ананың ішінде жатты, одан шығып бақылауда болдық, біз қызмет істеуіміз тиіс деп жалынғандай болып, сөйтіп жағдайды айтып жалынып жүріп бақылаудан шықтым мен. Мен бақылаудан шығады. Бақылаудан шығарғаннан кейін 2019 мен паспорт бітірдім. Қазақстанға шығамын деп паспорт бітірдім 2019. 2019 7-ші айда паспорт бітіп келді. Бірақ келгенмен паспортты алып алды бұлар. Паспорт қолымызға берілген жоқ, паспортты алып алды. Одан алып алды? Не? Паспортты алып алды, содан 2020 9-ші айда ма, 8-ші айда мен паспортты алдым бұлардан. Алғаннан кейін қайтарып алдым. Алып содан кейін мен 2021 7-ші айда мен виза ашқыздым. Осы Қазақстанға өтемін, Қазақстанға өтемін деп виза ашқыздым. Визам ашылып келгеннен кейін мен осы Қазақстанға өтемін десем, мен шығуыма қосылмады бұлар. Шықпайсың деді. Ауданда әкімшілік қосылмады. Сен Қазақстанға шығуыңа болмайды деді. Содан себептен мен. Не себептен? Не себептен шығуыма болмайды? Менің паспортым заңды. Менің визам заңды. Мен барлық жағынан заңға толымдығым толып тұр мен Қазақстанға шығуға. Деп сөйтіп едік. Ол тек мына қазір мына ауру жағдайын себеп етті. Карантин себеп етті де, содан сол себеп шығуыма болмайды деді. Ол тек қана қытайшасын айтқанда ол тек қана жеку ғой, әлгі сылтау, тек қана сылтау, оларға сылтау ғана, сонымен ғана мені шыға алмады. Күт деді, әне күт, міне күт. Содан 7-ші айдан 2022 мен 4-ші айға дейін күттім соларды. 4-ші айға дейін күттім, мені шыға алмады, тағы да болмайды деді. Менің визам 7-ші айда толып кетеді. Егер де осы жолы шықпасам, мен 2-ші визаны ашуым қиындау. Паспортым қайтадан қолымда бола ма болмай ма мен білмеймін. Сонымен 2022 4-ші айда мен Бейжіңға барып жұмыс істеймін, сол жаққа барып қызметім солай жеткенім, сол жақта істеймін деген себеппен алдау айтып, мен сылтаумен Қытай мемлекетінің Бейжің деп, астанасы Бейжің, сол Бейжіңдағы ең үлкен Шинфанджи дейді, ең үлкен әкімшілік мекемесіне бола ма, сол жерге барып арыз айттым мен. Мен осындай осындай себеппен менде паспорт бар. Мені Қазақстан еліне шығармай жатыр. Маған не себеп екен десем де, жоқ себебін айтпайды маған. Тек қана осы карантин анау мынау деген ғана себеп айтады. Басқалай себеп жоқ, сол үшін мені шығармай жатыр дегеннен олар мені анықтап тексерді. Менің паспортым заңды, визам заңды, барлық жағынан заңға толымды. Мен қоғамда жаза өтеп жатқан адам емеспін. Заң сыртында қалаймықан жүрген адам емеспін. Соң барлығы заңды болғаннан кейін, соның кейін бұлар менің Қазақстанға шығуыма қосылды. Қосылғаннан кейін сол жерде мен Бейжіңнен соны айттым, содан кейін айтып
жаап саттан мен сатка чыктым. Сакымсың кеде арасына сатка чыктым. Чыга салсам мен өзүмүздүн Шинжаңдан автономияна телефон келди. Сен не себептен осындай бардың деп. Мен болгон жагдайды айттым. Сөйсөм сен не үчүн ауданга айтпайсың? Не үчүн областка айтпайсың? Не үчүн автономияга айтпайсың? Сен не үчүн төтө кайо дейди буларга аттаган болот. Сен не үчүн төтө аттап эң үлкен жерге барасың деп. Содан мен айттым мен Шинжаң саясатын билем дедим. Шинжаң саясаты ол мен сиздер айткан мен битпейт дедим. Бул биткен болсо мен баягы Казакстанга кетип калатын эм дедим. Мен ошончо күттүм болмаган деген эң соңунда мен өчүрөп кеп айттым дедим. Содан мен Шинжаңга кайтып кел деди. Кайтпайм дедим мен. Мен кай күнү мен Казакстанга чыгарасың? Мен сол күнү Казакстанга кетем. Бирок мен ишкерден Бейжиңден кайтпайм дедим. Мен дал сол жерде жатып алдым. Маган Бейжиңден сакчылар да кабарлашкан болду. Сол жерде казак кишилер да кабарлашты. Биз саган көмөк этебиз. Мен айттым, көмөктүн кажети жок дедим. Мен эч ким менен кабарлашпа дедим. Мен кай күнү чыгууга болот деп кужат чыгардым, мен сол күнү кетем. Ол кирем, мен эч ким кабарлашпа, мени издеме дедим. Бүткөн мени издеди, уста кетет мен билем. Мен өзүм көңүлүмө аян. Булар Шинжаңга келди, Шинжаңга келди, мен кошулмай койдум. Келмей койдум. Шинжаңга кайтпай койдум. Бүткөн мен Шинжаңга кайтсам, күнүмдүн не болот мен өзүмө маалым. Ага себеп табат да, атып жымыктыра салат мен. Содан кийин 4-2022 мен сөйтүп арыз кылдым. Содан кийин аудандыкы 12 саат ичинде мен чыгууга кагаз чыгарып берди. Чыксаң болот деген. Чыксаң болот деген кагаз чыгарып берди. Содан кийин мага аудандыкы кабарлашты. Сен ана арызыңды кайтарып ал деди. Мен кайтара албайм дедим. Мен кай күнү аягым Казакстанга жетет, мен сол күнү телефон соп кайтара жазам. Болмаса мен кайтара жазбайм арыз. Мен ал арызды кайтара берсем, мен сенде баттагы камап жибересиң, атып этесиң, не кылып этесиң, мен билмейм. Бирок айтуу күнүмдүн жакшы эмес экенин мен билем дедим. Мен өзүмө маалым дедим. Сонун сол себепти ал жерде Бейжиңде жаттым, мен аларды кайтып келгенге кошулмадым. Содан кийин Чыңдуудан ушаткан кезде, мен Чыңдууга түшөтүн кезде мен 3 билет алдым. Ушкактын билетин алдым. Гуанжууга деп алдым аны. Поездин билетин алдым. Хынанга деп алдым. Автокөлүктүн билетин алдым. Шиянга деп алдым. Үшөөнү 3 багыт калдым мен. Үшөөнү 3 багыт калып, кичкене машинеге отуруп, мен Чыңдууга түшүп кеттим. Менин калай кеткенимди билбей калдым. Бүткөн мен сондай кулдук иштетпесем, мен Казакстанга келе албайм. Мен өзүм ишкерде көп турдум, Кытай тилине жеттикпин, сол себепти энди мен өзүм мийим истегендик деп ойлойм. Мийим истегендик үчүн мен кашып жүрүп Чыңдууга түштүм. Чыңдууга келдим, Чыңдууга келген күнүнөн мен азаматтык көлүгүмдү тийгизбей, бир жатак астында сол жерде 20 күн жаттым. Эч кайда чыккам жок. Азамат көлүгүмдү да тийгизгем жок. Мени кайда экенин эч ким билмейт, издеп таба албай кеттим мен. Мен дал сол күнү Чыңдууга билетим толду, 6-9-у. Мен ушатым болдум, 6-9-у кеч болгон кезде мен аудандык акимчиликтерге кабарлаштым. Мен казыр ушка алтымын дедим. Казыр өтөмүн. Эгер ошо жерде мен өтө албай калсам, ал убакта эмне башкача болот дедим. Мен сүйөгүм чыгат, мен өлөйм ошо жерде. Үлкен калайым калам. Одан мени өткүзүп этиңдер дедим. Содан Хайгондон өтүп, ана Пенфаңдан өтөтүн кезде, чекарадан өтөтүн кезде, сен менин кужаттарымды көрөт, кужаттарымды көрсө мен маган сол аудандык өзүмүз кужадандык акимчиликтин кызыл басты кужаты, кызыл баш. Сондай кызыл баш кужаты бар болот, маган чыгарып берген. Сол кужатты көрсөтүп аркылуу мен сол чекарадан өттүм, 6-10 таңертең мен аман эсен Казакстанга жеттим, Алматыга 6-10 күн жеттим. Мына Кытай элинде дүйнө жүзүндө не болуп жатканын билгели болмайт. Булар жабык кой. Эч кандай дүйнөдө не болуп жатканын билгели болмайт. Мен азыр Казакстанга келдим, YouTube'тан дүйнө жүзү боюнча не болуп жатканын содон билдим. Сол YouTube'тан мына Селжан Билашага баштаган ата журттун сол кисилердин аркасында биз сол Кытай лагерінен, қоныс лагерінен құтылып шыққанымызды байқадым. Сол кісілердің арқасында біз содан құтылып шыққан екенбіз. Сол кезде сізді жіберген кезде не үшін сізді аяқ астынан қоныс лагерінен шығарғанын білмедіңіз, ә? Білмедік, өте тұйықсыз шықтық біз. Төте келді, дағы сонымен сұхбат басталып кетті. Содан сұхбат басталып та сонымен алдында бізге шығасың деген әңгіме айтқан жоқ. Бұл 5 сұхбаттан кейін барып, сен төте оқуың бітті шығасың деді. Сол 2018 тоғызыншы айдың ішінде болған әңгіме сол.
осындай өте қиындықты еңсеріп Қазақстанға Алматыға келдік, иә? Иә, иә. Қазіргі таңда сіздің денсаулық жағдайыңыз қалай? Денсаулығым жақсы емес қазір. Мен үлкен ананың оқудан шыққан кезде денсаулығым жақсы емес шыққан. Қазір лагерден шыққан кезде де денсаулығым жақсы емес болып шыққан. Өкпе тесілген, ашқазан тесілген деп. Қазірдің өзінде де аптесіне барады қалың сом. Аптесіне барады, дауаланамын, дәрісін ішемін. Оған да қомақты қаржы беріп жатыр қазір. Қазір негізі денсаулығым жоқ. Түбегейлі дауаланып сақайтуға болмайды екен бұны. Тек қана алдын алуға ғана болады. Алдын алып қана түбегейлі сақаймайды деді ғой. Түбегейлі иә. Емделіп сақаймайды деді ғой. Жазылмайды деді иә. Түбегейлі жазылмайды деді. Осының бәрі сіздің лагерге тапқан ауруыңыз иә? Иә. Қытай билігінің сізді әдетсіз заңсыз түрде қамағанының кесірінен тапқан иә? Иә. Сол кесірден мен денсаулығым осылай болды. Денсаулығыма осындай немене жетті. Қазір денсаулығым жақсы емес. Ал материалдық жақтан сізге қандай материалдық жақтан? Иә, мен оқуға түсуімді сол ана лагерге түсудің алдында мен жеке кәсіппен айналысатын, өзім автокөлік сатып солай істейтін. Оқуға түсіп, сол лагерге түсіп шығуымен шыққан кезде сол менің өзімнің аз ғана жиған тергенім, сол жеке кәсіппен саудаға байланып жүрген теңге бойынша есептесем қазір 12 миллиондай маған сол кезде сол лагерге кіріп шыққанның өзіне 12 миллиондай зиян болды. Сізге сонда Қытай билігінің заңсыз қамауы үлкен денсаулығыңызға зиян келтірумен бірге материалдық та зиян келтірген иә? Иә, иә. Қытай билігінен не талап етесіз? Мен Қытай билігінен маған төлем беруін талап етемін. Мен қазір денсаулығым жақсы емес. Солардың себепсіз қамауы жер. Мен қазір денсаулықтан бір айырылдым. Мен 30-ға келдім. Мен қаншалық күтімделемін, қаншалық дауаланамын, ол беймәлім. Мен қазір аптесіне қаңғысам. Қан құсқан сайын дауаланам. Емделемін. Қан құсқан сайын емделемін. Оған да қомақты қаржы кетіп жатыр. Қазір мен Қытай үкіметінен маған Қытай ақшасында 1 миллион ақша төлеуін үміттенемін. Сұрайсыз. Талап етемін. Қытай ақшасында. Теңге бойынша 70 миллион төлеуін талап етемін. Бұл өзінің Қытайдың заңдылығы. Қытайдың өзінің төлем жайында Қытайдың өзінің заң саясаты бар. Біз оны оқығанбыз. Сол бойынша өздерінің саясаты бойынша менің денсаулығымды өзінің саясаттарына салып, бұлар саясаттанбыпты ғой, саясаттарына салып мені дәрежеге беріп, сол бойынша маған соншалық төлеуін үміттенемін. Одан кейін мен Қытай үкіметіне тілейтінім, менің туыс туғаным, әке шешем Қытай елінде. Мен себепті әке шешеме, туыс туғандарыма құқай салын қаламаймын. Мен өз басымда болған іс, мен өзім арыз жаздым. Мен жайлы менің туыс туғандарыма, Қытайдағы әке шешеме ешқандай немене болмауын қаламаймын. Мен әке шешемді алып келемін деп осы жаққа келетін кезде шартсыз түрде менің әке шешемді жіберу тиіс, туыс туғандарымды жіберу тиіс осы жаққа. Қысым салуына болмайды. Қытайдың геноцидтік қылмысынан зардап шегуші Қастер Бақтынұр онымен сұхбатымыз осымен аяқталды. Сұхбатыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.